Баршаңызға қайырлы күн достар. Мен бүгін сіздермен өте дәмді болып шығатын, тойымды болып шығатын таңғы астың рецептісімен бөліскім келіп отыр. Бұл видео рецепт таңғы асқа не дайындарын білмей жүрген және де тек қана таңғы аста жұмыртқаның өзін ғана қуырып жеуден жалыққан адамдарға арналады. Сондықтан видеоны соңына дейін қарап, таңғы асқа осы менің рецептімен жасап көріп, отбасыларыңызды қуантыңыздар. Бұл таңғы асты дайындау үшін ең алдымен 3 жұмыртқа, 2 тілім батон наны, ірімшік, кубиктап туралған пияз, қызанақ және аскөк қажет болады. Ең алдымен табамызға кішкене ғана майымызды құямыз. Орташа отта майымызды қыздырып аламыз. Содан соң кубиктап туралған пиязымызды салып, пиязымыз кішкене ғана қызарғанша қуырып аламыз. Пиязымыз қатты күйіп кетпеуі қажет. Осылай араластырып тұрамыз. Және де егер сіздер менің каналыма әлі де тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде тіркеліп қойыңыздар. Өйткені алдағы уақытта видео рецепттер көп болады. Біздің пиязымыз қуырылып болғаннан кейін кубиктап туралған қызанағымызды саламыз. Пияз бен қызанақты бірге араластыра отырып қуырып аламыз. Бізде осы қызанақтың шырыны толықтай шығуы қажет. Кішкене осылай түсі өзгерген кезде өз қалауларыңызша дәмдеуіштер қоссаңыздар болады. Паприка немесе осы кезде чеснокты да майдалап турап қосып жіберсеңіздер болады. Мен дәмдеуіштен тек қана тұз және бұрыш қостым. Енді осылай шырыны толықтай шыққанша қуырып аламыз. Шырыны шығып болғаннан кейін кубиктап туралған нанымызды саламыз. Нанымызды да қызарғанша қуыратын боламыз. Қатты күйдіріп жібермеуге тырысыңыздар. Бізде осы нанымызды араластырып жатқан кезде нанымыз өзінің бойына қызанақ пен пияздың шырынын толықтай сіңіріп алуы қажет. Осылай араластырамыз. Шырынның барлығын нан өзінің бойына сіңіріп болғаннан кейін ғана жұмыртқамызды саламыз. Ол үшін бөлек ыдыста жұмыртқамызға дәміне қарай тұз қосып, араластырып, осы табамызға құямыз. Табамызға құйып болғаннан кейін осылай бір келкі етіп жайып шығамыз. Және жұмыртқамыз пісіп болмай тұрғанда, пісіп кетпей тұрғанда үстіне үккіштен өткізілген ірімшігімізді қосамыз. Бізде ірімшік пен жұмыртқа бірдей уақытта пісу қажет. Сондықтан бірге саламыз. Содан соң дәміне қарай аз көк салсаңыздар болады. Міне бізде дайын болды. Біздің таңғы асымыз. Осы аскөкті салғаннан кейін 5 минуттай ғана шамамен бетін жауып, отымызды жайлатып, кішкене ғана қуырып аламыз. Достар, сіздерге осы таңғы асты міндетті түрде дайындап көруге кеңес беремін. Бұл өте тойымды таңғы астардың бірі, және тойымды ғана емес, өте дәмді таңғы астың бірі. Сондықтан міндетті түрде дайындап көріңіздер. Қош сау болыңыздар.